Сая Қасымбек Кирилл әріптеріне әбден дағдыланып қалса да жаңа әліпбиді жатырқаған жоқ. Елуді еңсерсе де жаңалыққа жаны құштар белгілі драматург диктанттың соңына дейін тырысып бақты. Кейбір әріптерді шамалы ноқаты бар әріптерді мынау Түркия елінде төте жазу қолданатта сондайға келтірсе, біз тез үйренер едік деп ойлаймын. Өйткені ноқатымыз деп отырып қалады екенсің де. Латын негізді қазақ әліпбиін практикалық тұрғыда меңгеру тіпті үйлестірушілерге де оңай соққан жоқ. Мәдениет және тілдерді дамыту басқармасының маманы диктант кезінде біраз қиналғанын жасырмады. Бұл бізге сәл қиыншылықтар туғызды қазір, бірақ қол үйренгенше бізде жазып кетуге мүмкіндік болады. Мынау жаңа Ғ, К, О, У деген әріптеріне сәл қиналып, мынау алфавитке қарап жаздым. Елімізде мәдениет және спорт министрлігі тіл саясаты комитеті ұйымдастырған шараның басты мақсаты жаңа қазақ әліпбиін насихаттау, латын негізді қазақ әліпбиін практикалық тұрғыда меңгеруге дағдыландыру. Диктантты арнайы белгіленген орындарда және Емле кезет, Тіл әлемі кезет сайттарында, Шалқар және Қазақ радиоларында тікелей эфирде мәтін аудиосын тыңдап жазуға мүмкіндік туды. Дайын нұсқасы сол сайттарда жазылады, өздері тексеріп, өздерінің жіберген қателіктерін, немесе жаңағы сол бойынша қиналған сәттерін жазып, ұсыныс ретінде жолдап, оған орфографиялық жұмыс тобы өздерінің сараптама жасап, қорытындысын шығарады. Жерлестеріміздің жұмыстарын енді елордалық құзырлар қарап шығады. Сосын латын негізді қазақ әліпбиін жасауда өз ұсыныстарын енгізетін болады. Мақпар Ыспаева, Елдар Жүнісқанов, Саид Ахметов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.